Полицейлер Түркістан облысының үш ауданында 10-ға жуық пәтер ұрлығын жасаған күдікті жас жігіт ұстады. Арыс, Сарағаш пен Сайрам аудандарында 10-ға жуық пәтер ұрлығын жасаған әккі ұрыны Шымкент қаласындағы жалдамалы пәтердің бірінен қолға түсірді. Анық болғандай күдікті жергілікті тұрғынның үйінде бірнеше сағат адам болмайтынын біліп, бөлменің терезесі арқылы кіріп, 2 миллион теңгеге жуық қомақты қаржы мен брендтік қол сағат және 2 дана әйел дер сахинасын жымқырған. Полицейлердің жіті тексеруінің нәтижесінде күдікті жігіттің пәтер ұрлықтарын үй ішіне терезе арқылы еніп, қол сөмкелердің ішіндегі ақшаларды жымқырып кететіні белгілі болды. Оқиғаның толық мән-жайын анықтау үшін қазіргі уақытта аталған жайттар бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Өз кезегінде Түркістан облысының полицейлері азаматтарға сақ болуға және өз үйлері мен мүліктерін қараусыз қалдырмауға кеңес береді. Тұрғын үйді күзет дабылы және бейне бақылау камераларымен жабдықтау қажеттігін де ескертеді. Түркістан облысы полицейлері Арыс, Сарағаш және Сайрам аудандарында 10-ға жуық пәтер ұрлығын жасаған орны Шымкент қаласының жалдамалы пәтерлерін бірінен қолға түсірді. Тарқатып айтар болсақ, осы жылдың қаңтар айында Сайрам ауданында аудан тұрғыны арызданып, кешкі уақытта 2 миллион теңгеге жуық ақшасын және алтын әшекейлерін белгісіз біреудің жымқырып кеткен жайлы арызданды. Аталған арыз Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабымен тіркеліп, қылмыстық істер тергелді. Соның нәтижесінде қылмыстық іздестіру бөлімінің қызметкерлері мен шұғыл іс-шаралар жүргізу барысында Шымкент қаласының тұрғыны жалдамалы пәтерлерінің бірінде құрықталып ұсталды. Аталған азаматтан брендтік сағат және алтын әшекей бұйымдар және ломбард Шымкент қаласындағы ломбардтардың өткізілген тәркіленіп алынды. Қазіргі таңда аталған күдікті 10-нан астам қылмыстарға күдіктілігі, яғни пәтер ұрлықтарына қатыстылығы анықталып, күдікті тұлға қамауға алынды.